Синтетикалық тұз бен спайс өңір полицейлері жыл басынан бері есірткіге қатысты 70 қылмыстың бетін ашқан. Заңсыз айналымнан 4 жарым келі наша тәркіленіпті. Қазір тәртіп сақшылары профилактикалық шаралар легін өткізіп жатыр. Оның аясында жастарға арнап онлайн сабақ ұйымдастырған. Акцияға қамқор еріктілер клубы да атсалысты. Белсенді ұл-қыздар нашақорлықтың адам өміріне қаншалықты қауіпті екендігі жайлы бейнеролик түсірген. Сондай-ақ үйлердің қабырғаларында көлік жаймен қоршауларда қалдырылған зиянды интернет парақшалар туралы жазбалардың көзін жойған.